саламатсыздар ма бүгінгі жетінші дәрісіміздің тақырыбы мәліметтер модельдері бұл дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар бірінші мәліметтер модельдері екінші иерархиялық модель үшінші желілік модель төртінші реляциялық модель мәліметтер қорын пайдалану файлдық құрылым мәліметтерінде болған шектеулер мен кемшіліктерді жоюға мүмкіндік берді мәліметтер қорының көмегімен шешілетін әр алуан есептер мәліметтер қорын құрылымдау мен мәліметтердің арасындағы байланыстарды ұйымдастырудың түрлі әдістерін қалыптастыруға әкеледі жетпісінші сексенінші жылдардың соңына қарай мәліметтер қорын басқару жүйесінің дамуының негізінде деректерді ұсынудың әр модельдері пайда бола бастады әрбір модельдің өзінің ерекшеліктері мен кемшіліктері яғни жетіспеушіліктері болды анықтамасына тоқталатын болсақ мәліметтер моделі деп отырғанымыз берілген талаптарға сәйкес мәліметтерді құрылымдауды жүзеге асыратын құралдарды айтамыз сонымен қатар мәліметтер моделі мәліметтердің мағлұматтық мазмұнын көру мүмкіндігін беретін абстрактілі ұғым болып табылады Ә, алғашқы кезде мәліметтер қорының иерархиялық желілік және реляциялық деп аталатын үш түрі пайда болды кейіннен бұлар ә, классикалық модельдерге айналды яғни негізгі ә, үш модель деп осы үшеуін айтамыз одан кейін соңғы уақыттарда осылардың негізінде ә, пост реляциялық көп өлшемді объектілі бағытталған деген сияқты жаңа модельдер пайда бола бастады және барынша дами отырып бұлар да қолданысқа енгізіле бастады енді мәліметтер қорының хронологиялық дамуын ә, мынадай диаграмма түрінде көрсетуге болады яғни бірінші алпысыншы жылдардан бастап біртіндеп қол жеткізу файлдары пайда бола бастады одан кейін еркін қол жеткізу файлдары ең бірінші пайда болған модель иерархиялық моделі мәліметтер қорының иерархиялық моделі пайда болды одан кейін желілік модельдер пайда болды 70 жылдардан бастап үм, реляциялық модельдер пайда болды яғни эдгар Кот реляциялық модельді ұсынды бұдан кейін сол ма, ә, мәліметтер қорының реляциялық модельдері негізінде үлестірілген мәліметтер қоры клиент сервер технологиясы дамыды одан кейін екі жылдардан бастап объектілі бағытталған мәліметтер қорлары дами бастады одан кейін тағы да көп өлшемді пост реляциялық модельдер пайда болды сонымен қатар мәліметтердің өзге модельдеріне негізделген белгілі модельдерді кеңейтетін алуан түрлі жүйелер жасалынып жатыр қазіргі таңда яғни олардың қатарында объектілі реляциялық дедуктивтік объектілі бағытталған семантикалық тұғырнамалық және бағытталған деп аталатын модельдерді атап кетуге болады бұл модельдердің кейбіреулері мәліметтер қорын білім қоры мен программалау тілдерін интеграциялауға арналған кейбір мәліметтер қорын басқару жүйелері яғни бағдарламалық орта бір мезгілде бірнеше мәліметтер модельдерімен жұмыс жасауы мүмкін <coughs> <coughs> яғни әртүрлі модельдердің бірігуінен осындай ә, күрделі модель түрлері пайда болып жатыр ең бірінші ұм, мәліметтердің иерархиялық моделі пайда болды дедік иерархиялық модельде мәліметтердің арасындағы байланыстар реттелген граф түрінде беріледі немесе бұтақ тәріздес деп айтамыз яғни иерархия деген сөздің өзі біздің көз алдымызға осындай бұтақ тәріздес құрылымды алып келеді иерархиялық мәліметтер қорының құрылымын ә, бұтақ мәліметтер типімен сипаттаймыз яғни бұтақ типінде типтердің бір біріне салынуына жол беріледі олардың әрқайсысы белгілі бір деңгейде орналасқан бұтақ типі құрамдас болып келеді оның ішкі типтері болады яғни кіші бұтақтар олардың әрқайсысы өз кезегінде тағы да бұтақ типі болып табылады осылайша тармақталып кете береді бұтақ типінің әрқайсысы бір түбірлік типтен және бағыныңқы типтердің реттелген жиынтығынан тұруы мүмкін мұндай жиынтықтардың кейбіреулері бос жиын болуы да мүмкін енді иерархиялық модельді міне осындай схемасын осындай түрде қарастыруға болады бұл жерде модельдің ішіндегі объектілер өзара қатаң түрде байланысқан яғни бір басты объект болады ең жоғарғыда бір деп тұрған ол бізде басты объект екінші деңгейдегі объектілер осы бірінші деңгейдегі басты объектіге бағынады көріп отырғандарыңыздай ал екінші деңгейде өз кезегінде үшінші деңгей бағынып тұр үшінші деңгей бағынып тұр яғни бірінші деңгей үшінші деңгейді тікелей басқармайды сондықтан бір деңгейде онымен байланыс жасай алмаймыз яғни бірінші деңгей екінші деңгейді басқарады екінші деңгей үшінші деңгейді басқарады үш төртті басқарады тағы сол сияқты бұтақ түрінде тармақталып кете береді иерархиялық мәліметтер қорындағы барлық элементтерді қарап шығу үшін әдетте жоғарыдан төмен қарай немесе солдан оңға қарай қарап шығу әдісі жүргізіледі иерархиялық модельдің мәліметтер қорлары бұтақ түріндегі құрылымы бар нысандарды сипаттауға ыңғайлы болып келеді мысал ретінде бір кәсіпорынның мәліметтер қорын қарастыратын болсақ оның құрылымын мынадай ә, түрде сипаттауға болады осы схемада көрсетілгендей түрде сипаттауға болады енді әрбір модельдің өзінің артықшылықтары да болады және сонымен қатар кемшіліктері де болады мәліметтердің иерархиялық моделінің артықшылығы ол компьютер жадын тиімді пайдалану ә, және мәліметтер негізгі амалдарды орындау уақытының көрсеткіштері жатады ә, мәліметтердің иерархиялық моделі иерархиялық тұрғыдан реттелген ақпаратпен жұмыс жасау үшін ыңғайлы болып келеді ал кемшілігіне тоқталатын болсақ бұл күрделі логикалық байланыстары бар ақпарат өңдеу үшін оның көлемі тым орасан үлкен болуы мүмкін сондықтан да ол қарапайым пайдаланушы үшін түсінуге қиындау болып кетуі мүмкін егер мәліметтер қорының көлемі өте үлкен болған жағдайда біз иерархиялық модельді қолдансақ онда құрылымы күрделірек болып кетеді да түсіну қиындығын туғызуы мүмкін екінші модель түрі ол бізде желілік модель яғни иерархиялық модельден кейін желілік модель пайда болды желілік модельдердегі мәліметтердің арасындағы байланыс еркін граф түрінде болады яғни ондағы әрбір ұрпақтың екі немесе одан да көп ата тегі болуы мүмкін мысалға біздер иерархиялық модельде бағының қабектілер тек өзінің үстіндегі бір ғана негізгі объектіге бағынып отырады десек бұл жерде ондай емес еркін байланыс орнатылған желілік модельдің мәліметтер қоры жазбалар жинағы мен байланыстар жинағынан құралады байланыстардың жинағы физикалық көрсеткіштері бар өрістен тұрады енді желілік модельдің құрылымын осы сызба түрінде көрсетуге болады осындай схема бұл модель иерархиялық модельдің Ә, жетілдірілген түрі яғни иерархиялық модель желілік модельдің ә, бір дербес жағдайы деп есептесек болады бұл жерде көріп отырғандарыңыздай үшінші деңгей объектілері бірінші деңгеймен байланыса алады ә, өз кезегінде ә, екінші деңгейдің объектілері бір бірімен байланыса алады үшінші деңгейдің объектілері бір бірімен байланыса алады яғни еркін граф түрінде орындалған енді ә, мәліметтердің желілік моделінің артықшылығына тоқталатын болсақ жадының шығындалуы мен жеделдік көрсеткіштер бойында, бойынша тиімді түрде жүзеге асыру мүмкіндігі бар желілік модель иерархиялық модельмен салыстырғанда еркін түрдегі байланыстардың құрылу тұрғысынан үлкен мүмкіндіктер ұсынады бірақ ә, бұл модельдің де өзіндік кемшілігі бар яғни иер... желілік модельмен құрылған мәліметтер қоры сұлбасының жоғары дәрежеде күрделілігі мен қатқылдығы сондай ақ қарапайым пайдаланушы үшін мәліметтер қорындағы ақпараттарды өңдеуді түсіну мен орындаудың қиындығы яғни байланыс көп болғандықтан бұл жерде қолданушы үшін қиындықтар туғызуы мүмкін бұнымен қоса мәліметтердің желілік моделінде жазбалардың арасында еркін түрдегі байланыстарды орнату ә, болғандықтан байланыстардың бір тұтастығына қатысты бақылау әлсірейді бұл да желілік модельдің кемшілігі болып есептеледі келесі модель түрі бұл реляциялық модель иерархиялық және желілік модельдерде жазбаларды байланыстыру үшін физикалық көрсеткіштерді пайдалану мәліметтерді манипуляция мүмкіндіктерін едәуір шектейді және осы модельдердің мәліметтер қорларын өңдеу күрделі және көп еңбекті қажет ететін процесс болып табылады сондықтан да осы иерархиялық және желілік модельдерден кейін ә, реляциялық мәліметтер моделі ойлап табылды бұл модельді алғаш рет мың ә, тоғыз IBM фирмасының қызметкері британдық ғалым эдгар Кот ұсынған болатын яғни реляциялық модель деп аталатын жаңа модельді ұсынды ол өзінің бірқатар еңбектерін жариялады алдымен сонымен қатар реляциялық мәліметтер қорын өңдеу үшін эдгар кот мәліметтер өңдеудің тілдерін яғни реляциялық алгебрамен реляциялық есептеулерді әзірлеп шығарды яғни бұл реляциялық алгебраны қолдану арқылы біз бір командамен барлық мәліметтер қорын өңдеуден өткізу мүмкіндігіне ие болдық ал иерархиялық және желілік модельдерде бір жолы тек бір ғана жазба өңдеуден өткізілетін еді физикалық көрсеткіштердің орнына код мәліметтердің тасымалдағышта физикалық орналасуына тәуелсіз оларды өздерінің ішкі логикалық қарым қатынастарына сәйкес байланыстыру идеясын ұсынды ә, реляциялық мәліметтер қоры деп өзінің құрамды бөліктерінің өзара байланыстарынан құрастырылған мәліметтер қорын айтамыз мәліметтердің реляциялық негізінде қатынас ұғымы жатыр яғни релешн деген сөздің өзі қатынас деген мағынаны білдіреді егер белгілі бір шарттарды орындасақ қатынасты екі өлшемді кесте түрінде берген ыңғайлы болады кесте көрнекті адамға түсінікті бейнелеу болып табылады кестелік ақпараттармен біз күнделікті өмірде жиі кездесеміз яғни көбінесе ақпараттар кесте түрінде беріледі мәліметтер жаңа айтып өткенімізде реляциялық модельдің мәні ол қатынастар яғни екі өлшемді кестелер бір кесте бір нысанды ғана сипаттайды кестенің бағандары мәліметтер қорының өрістеріне сәйкес келеді және атрибуттар деп аталады сол арқылы атрибут нысанның жеке қасиетін сипаттайды ал кестенің жолдары жазбаларға сәйкес келеді және кортеж деп аталады кортеж нысанның бір элементіне арналған атрибут мәндерінің жиынтығын қамтиды ал қатынас яғни кесте кортеждердің жиынтығын сипаттайды мәліметтер қорының құрылымын әзірлеу және сипаттау кезінде әрбір кестедегі атрибуттарға атау беріледі және олардың типтері анықталады енді бұл жерде атрибуттар деп отырғанымыз кестенің бағандары өрістер ә, жалпы мәліметтер қорының реляциялық моделі осындай ә, тізбекте көрсетілгендей қасиеттерге ие болады негізгі қасиеттерін айтып өтетін болсақ ә, кестенің әрбір элементі мәліметтердің бір элементі екінші қасиеті кестенің барлық бағандары бір тектес. яғни бір типті болады мысалы не текст типті болады не сандық тип болады немесе дата күн уақыт типі болады тағы сол сияқты үшіншіден әрбір бағанның ерекше нақты аты бар төртіншіден кестеде бірдей жолдар болмайды бесіншіден кестедегі жолдардың орналасу реті еркін және өрістер санымен жазбалар санымен берілгендер типімен анықталуы мүмкін алтыншы бастапқы кілттің және оған сәйкес келетін сыртқы кілттің атрибуттарының атаулары бірдей болуы міндеттемес, емес бірақ та бір типті болуы керек мәліметтер қорының әрбір кестесінің бірнеше сыртқы кілттері болуы мүмкін ал бастапқы кілт тек қана біреу болады келесі қасиеті кестедегі кортеждер реттелмеген еркін түрде болуы тиіс сол сияқты атрибуттарда да реттелмеген еркін түрде болуы тиіс оларда яғни орналасуы кестенің бойында еркін түрде болады Ә, біздер айтып өткеніміздей бұл негізгі классикалық модельдерден басқа қазіргі кезде пострелциялық объектілі бағытталған ә, тағы да көп өлшемді деген сияқты модель түрлері бар біз мұндай модельдерді келесі дәрісімізде қарастыратын боламыз енді мына жердегі бүгінгі дәріс бойынша бақылау сұрақтары берілген осы бақылау сұрақтарына жауап бересіздер және қолданылған әдебиеттер тізімі назарларыңызға рахмет